Сәлем, достар, сіздермен бірге мен. Бүгін біз видео түсіретін боламыз. Shadow Fight 2-ден боламыз. Басып комментарий жазып, батырлатып лайктарыңызды басып, достарыңызға, туысқандарыңызға жіберіңіз. Мен бүгін Shadow Fight ойнайтын боламын. Қазір мен онда видеолар өте қысқа болып қалуы мүмкін. Айып етпеңіздер қысқа қылып шығарғаныма. Енді әрі қарай ұзақ қылып шығара бастайтын боламын. Әзірге қысқа болып шығардым. Так, қазір мен Shadow Fight'ты бір рет ғана ойнайтын боламын. Иә, міне, бір рет ойнағанмын. Так, білем, бірінші осылай істеген білем. Мен үшінші левелдан кейін шығып кеткен болатын, өйткені менде жаңа телефон алу керек болды. Жаңа телефон алып берді. Одан кейін мен жаңа телефоннан қосып отырмын. Қосып, енді сіздерге видео салып отырмын. Так, лайк басып, Выживаниенің, выживаниеде төбелесетін жерге ұқсайды екен. Выживаниеде дәл осындай жерде төбелескен болатынмын 10 адаммен. 10 адамды жеңген болатын. Мен сол жерде донат салғанмын. Қазір донат салатын боламын. Ал сіздер бұл ойынға ешқашан донат салмаңыздар. Міне, достар, донат салып болдым. Енді маған айтып жатыр, маған 50 кристалл салып берді. Небәрі 50 кристалл. Енді маған бүйтіп айтты: сен андай осындай расты, тағы да басқа саған карталар шығады, вот содан сен не кристалл ала аласың, мысалы, выживаниеден ала аласың, рейста төбелескенде ала аласың деп маған кристалл беретін болды. Ал мен қазір Шен деген персонажды өлтіретін боламын. Айып етпеңіздер, менде қатып қалған болатын. Ойынға кіріп шығып қайтадан кірген кезде ғана істеді. Мен тезірек ойнап керек, өйткені мен екінші левел болғаннан кейін видеоны тоқтататын боламын. Өйткені үшінші левел сайын видеоны тоқтататын боламын. Әрине, левел уровень сайын көтеріледі, көтерілген сайын опыт көтеріледі. Мысалы, қазір 200 опыт, көтеріле береді опыт деген. Екінші раундында ұтып тастадым. Достар, акты 1, перерождение. Лайктарыңызды бастыңыздар ма? Басып көріңіздер. Және де қазір міне, мен қатып қалған болатын, қатып қалып менде тағы да. Енді 50 осыны ойнаймын. Одан кейін мен осыны жеңсем, екінші уровень болады және де мен видеоны тоқтататын боламын. Өте қысқа видео болғанына өте кешірім сұраймын. Кешірім сұраймын, кешірім сұраймын өте қысқа болғанына. Уақыт босамай жүр, уақыт босамай жүр. Міне, 8 секундта өлтірсем болады. Сіздер қанша секундта өлтірдіңіз? Комментарийға жазып, қандай ойын жақсы көресіздер, комментарийға жазып кетіңіздер. Сондықтан, мысалы, мен өз басым Shadow Fight'ты жақсы көремін. Бала кезімнен Shadow Fight ойнаймын. Болды, екінші уровень.